Құрметті телекөрермендер, Орта Толсын студиясында қонақта бокстан әлем чемпионы, халықаралық дәрежедегі спорт шебері Біржан Жақыпов мырза келіп отыр. Амансыз ба студиямызға? Қош келдіңіз аға. Бүгінгі мынау кәсіби мерекемен шын жүректен құттықтағым келіп отыр. Халықаралық спорт күні мерекесі тойланады. Мереке құтты болсын, алда жеңіс көп болсын. Иә, құдай қаласа. Жалпы сұхбатымызды осы енді спорт күні дегеннен кейін спорт тақырыбынан бастағымыз келіп отыр. Жалпы спорт денсаулық кепілі екенін барлығы біледі, бірақ дегенмен де біздің ер азаматтарымыз болсын, нәзік жандарымыздың барлығы дерлік спортпен айналыса бермейді. Жай ғана кәсіби тұрғыда емес, жай ғана жаңағы деннің саулығы үшін, салауатты өмір үшін айналыспайтындар да бар. Осы азаматтарға не айтар едіңіз, қандай кеңес айтар едіңіз? Аз емес, өте көп спортты мүлдем шұғылданбайтын, бір көңіл бөліп уақыт бөлмейтін әрине оларға кеңес беремін. Өйткені мен қанша жыл спортта болдым, спорттың пайдасы көп қой, енді оны бәрі жағынан айтып жатыр. Оны докторлар да айтады, жан жақты өмірді көрген адамдар, денсаулығы мықты болып ұзақ жасаған кісілер де спорттың пайдасын айтып жатады. Сол жерде өзім де кеңес беремін, спортпен шұғылға бір уақыт бөліп, бір қатты бір кірісіп кетіп спортпен емес, өзінің денсаулығы үшін жай күніне бір жарты сағат, бір сағат уақыт бөліп, не таңертең өзінің уақытына қарай. Дұрыс айтасыз, иә, бізде қазіргі таңда мынау гаджеттер мен ұялы телефондар көбейген сайын, яғни ақпараттық технология заманы деп айтады ғой, біздің жастарымыз көбінесе осы телефонға үңіліп, спорт былай тұрсын жай ғана қимылдауды қойғандар бар. Иә, жұмыста телефонда, сабақта телефонда деп, бірақ басқа нәрсемен шұғылданып телефон қарап уақытын бос өткізеді. Ол барлық уақытта, ол тек қана қол босап қалса болды, сотқаға кіріп кетеміз, оны мойындау керек. Өзіміз үйіміздегі бала шағамызға сөйтіп кетеді. Енді барынша аз көруге және бала шағамызды аз көрсетуге тырысып жатырмыз. Спорттық үйірмелерге беріп жатырсыз ба? Сіздің ізбасарыңыз бар ма артыңыздан осы боксты таңдап, боксқа қатысып, өзім сияқты спорт саласының шебері болсын деп ниеттеніңіз? Ол қыздарым әлі кішкентай, бірақ сонда да спортқа жарап аяқ алысып, енді мені бастап жатыр. Қызым гимнастикаға барып жатыр, қазіргі таңда таэквондоға барып жүр. Ұлым да сол сияқты дзюдоға барды, боксқа келді, қазір таэквондоға қатысып жатыр. Үлкені, қызым мен ұлым. Міндеттемейсіз, өздері таңдауында? Өздері, енді арасында еріншектік ұстайтындар болады. Енді үйде жатып, сот шығысы келеді, сонда да әй, тұрыңдар деп, кішкене итермелеп, спорт залға кіріп жатамыз. Керемет. Біржан аға, жалпы енді кішкене бастапқыға оралатын болсақ, спорт саласына сізді не әкелді? Не себепті бокс? Әрине, енді өзі қазақ спортқа жақын ғой. Атта шауып, көшпенділі болғаннан кейін, келі болғаннан кейін, мемлекет болғаннан кейін, қазақ елі оның ішінде қимылға көп бейімделген. Сол себепті өзімізде бала кезімізден спортқа өте жақын болдық. Ауылда өстік. Ауылда енді ол кезінде жаңағыдай сіз айтқанда смартфон жоқ, ол кезде не істейміз? Бірімізден қолашпа ойнаймыз, асы ойнаймыз, доп ойнаймыз, арасында үйге көмектесіп су тасимыз, малақ тасимыз деген сияқты жұмыстар, қимыл жұмыстар істеп келдік. Кейін қала көшіп келгеннен кейін қалада енді этажда тұрамыз, кішкентай үш бөлмелі үйде, көп балалы үй, ата әжеміз бар, үйге шимай спорт залға баратынбыз. Үйде отыра алмаймыз ғой, енді далаға шығамыз, ойнаймыз. Енді қалада мүмкіншіліктер көп, әр жерлерде спорт секциялары ашылған еді, бар еді. Сол спортқа бардық. Әуелгіде таэквондо бір екі жыл бардым, спортына жаңағы ақ киімін киіп алып қызығып, күресіне бардым, басқа да спорт түрлеріне барып көрдім. Кейін таңда өз бокс ұнады, бокс таңдадым. Өйткені думан деген бізден бір екі жас ағамыз бар еді, бокстан чемпион еді мектебімізде, мектебінің мақтанышы еді. Соған да қызықтық бір шетінен. Боксқа ауысып бардық.
Сонымен кәсіби тұрғыда айналысып бастады. Осымен басталып кетті боксын. Ең бірінші қолға түйістірген сайысты еске түсірейікші, жеңіс алып келген сайыс. Әлде бірінші сайыста жеңіс болмады ма сізде? Ең бірінші жарысым, кішкенде жарыс еді. Үлкен ауқамды емес, бір кішігірім жарыс, қала біріншілігі. Ол жақсы өспірімдер арасында бір ары кетсе, бір екі жекпе жек өткізген шығармыз, үш жекпе жек өткізген шығармыз, сол жерде чемпион атанған есімде. Ең алғашқы сайысыңыз? Ең алғашқы. Ол кезде медаль бермейді, грамота берген, сол грамотаны үйге келіп қуанып, боксқа қатысып, осындай жүлдетіп алдым деп. Кейінгі халықаралық турнир бұл Нұржан Сманов ағамыздың жыл сайын өтетін турнирі болады. Сарыағашта Абай деген ауылда. Сол жерге барып чемпион атандым. Ең бірінші жеңістерім осы жарыстар. Осы бізде қазір балаларға болашақта кім болғың келеді деп сұрақ қойған кезде, енді басым бөлігі спортшы, енді спортсмен болғым келеді деп айтатындар да бар. Не себепті деп сұрасаң, оларға көлік сыйлайды, пәтер сыйлайды деп айтып жатады. Дегенмен де бұл көлікте, пәтерде қандай жолмен, қандай еңбекпен келетінін біздің бүлдіршіндер біле қоймас. Десе де, енді ниеттеріне жетсін. Осы тұста енді сізге сыйлықтар, иә, осы үлкен додаларда, ауқымды байқауларда, сайыстарда, олимпиадаларда біздің елдің намысын қорғап барған кезде берілетін сыйлықтар, әрине оны біздің өзіміздің отандық кәсіпкерлердің тарапынан болып жатады, жергілікті билік тарапынан болып жатады, иә. Ең қомақты сыйлық қандай болды? Енді қазір жастардың көзі ашық қой, интернет дамыған, көріп жатады, ана жақтан сыйлығып, пәтер беріп алған, бір машина беріп жатқан, не басқа да жүлде алып жатқан, көріп жатады, қызығады. Әрине ол жақсы. Балаларды тартып, мотивация, жаңа балаларды тартылуға, жаңа спортқа екеуіне жақындатуға тырысады. Өз тарапымнан енді біршама жарыстарды ұттық, оның ішінде үлкен жарыстар жаңағы сыйақы беретін. Оны бізден әуесқой бокста ең үлкен ол қаражат, жаңағы сый сияпат ол олимпиада ойындарынан беріледі. Ол өкінішке орай ол жерден медаль алмадық, сонда да әлем чемпионатында медаль алдым. Әлем чемпионатын қола жүлде ұрғанда сыйақы алдым бұл жерде. Өз енді спорт жолында бір пәтер берді әлем чемпионы болғаннан кейін Мырзахметов әкім болды. Көлік бар қанжығада. Көк соғысы пәтер сыйлаған облыс еді ғой, облыс тарапынан. Одан кейін екі көлік алыппын осы спорттық немде. Ол әлем чемпионатын қола жүлдегенін алғанда 2005 жылы жылқы шейбет әкім 06-той деген әппақ жигули атап еткен нот новый. Одан кейін 2013 жылы әлем чемпионы болған кезде өзім Созақ ауданының тағы бір көлік жаңағы Лада көлігін сыйлаған. Керемет. Негізі үлкен мақтаныш қой. Атаңыз үшін де, отбасыңыз үшін де, балаларыңыз үшін де. Темір тұлпар. Жақсы ғой. Мініп жүрсіз бе, тізгіндеп жатырсыз ба? Енді оған дейін қанша уақыт өтіп кетті. Басқа да көлік ауыстырдық, жаңалаттық деген сияқты. Шетелдік иномаркаларға көштік деген сияқты. Күн сайын қазір технология дамып жатыр, күн сайын жаңа көліктік маркалар шығып жатыр десек, қате айтқанымыз емес шығар, әлем бойынша болсақ. Әрине көштен қалмау керек, ілгерілеу керек. Енді сіздің спорттық, профессионалды спорттық жаңағы жұмысыңызға келетін болсақ, шәкірт тәрбиелеуді қолға алдыңыз ба бүгінгі күнге дейін? Әрине өзім спортты қоя салып жұмысымды жалғастырып кеттім. Осы тренер болып, өзінің бұрыннан сол ұйымның мүшесі болып, осы ұйымның атынан бокста жүргеннен сол ұйымға қалдым. Ол қорғаныс министрлігінің орталық армиялық спорт клубы, ЦСКА дейді, сол жерде аға жаттықтырушымын. Және де Шымкент қаласында 18-ші мөлтек ауданында кішкене ғана спорт залымыз бар. Сол жерден спорт залы ашып, балаларды тағы да тәрбиелеп жатырмыз, ол жерде жасөспірімдер, жастар, кішкентай балалар. Біржанға осы спортқа, оның ішінде боксқа қызығатын бізде жастар көп, өзіңіз байқайтын шығарсыз. Ал ішінде арасында нәзік жандар бар ма, көп па? Ой, қазір көп, өйткені олимпиада ойындарынан екінші, үшінші олимпиада қыздар қосылды боксқа, олимпиадаға түсті.
Жалпы, бұл спорт түрі қыздарға арналмаған деп айтып жатады. Өзімде, бала кезімде, мектепте оқып жүргенде, осы бокс үйірмесіне қызықтым. Біріншіден енді өзін-өзі қорғауға енді қыз баласы, әр түрлі ситуация болуы мүмкін. Әсіресе, дәл сол жылдары мектепте әлім жетті көп болды. Қыздардың арасында жаңа осын жақсы алып келу керексің деп мектепті көп ауыстырғаным бар, көшіп қонуға байланысты сонда осындай қызықты жайттар болған, сол өзім-өзімді енді қорғайын деген мақсатта бокс үйірмесіне бардым. Жақсы нәтижелерге жете бастағанда өзімнің ағам, бұл қыздарға арналған спорт түрі емес, сен биге бар, гимнастикаға бар, ер азаматқа ұқсап кетесің деп маған шектеу қойған. Солай бокспен қоштасқан болатынмын. Жалпы сіздің пікіріңіз қандай? Егер алдағы уақытта өзіңіздің қарындасыңыз, бәлкім қызыңыз боксқа барам десе, бұл қыз баланың айналысатын спорт түрі емес деп айтар ма едіңіз? Әрің өз қалауы ғой. Даже бокс емес, ана төбелі сиға шотқан қыздар да бар. Ереже жекпе-жекке. Енді өз ойым, өз тарапымнан үйдегі ұл-қыздарымды спорттың көп түріне берем, мені қызға лайықты деген сияқты. Бірақ бокс түріне... қимайсыз қызды бәрбір боксқа. Ауыр жарақаттар бар. Бермеймін. Егер ойыр өзі талантты болып, қатты қызып, не жатса, берем, өйткені 20 жыл бокс қатыстық шығандай. Қатты ауыр жарақат болды ма осы күнге дейін? Енді көбісі бастан соққылады дейді. Ұмытшақтық пайда болады. Енді кішкене не болады ұмытшақ, бірақ 20 жыл қатысымын, Құдайға шүкір. Аман, есен дейдім, сау дейсіз ғой. Әңгіміз дұрыс, әтеуір барынша. Егер қатты қоймен бокстан чемпион болам, қызғам деп жатса, берем, ал для себя дейді ғой жаңа өзі. Қорғаныс Құшылашыз, бермей қойын, қазір заман енді төбелес деген бұрында болған жүр қазір. Шүкір, бұрын енді көп еді қазір шүкір. Қауіпсіздік қазір көбінеше енді мектептерде болдырмауға тұрса, дегенмен де енді оқыс оқиғаларда ешкім сақтанбаған ғой. Сақтансаң, сақтайды деп тек айтпаған. Енді әрине қорғаныс үшін таэквондо, дзюдо да ол да жақсы спорт түрлері. Кез келген спортшы жеңіспен оралғанын қалайды, е? Сіз үшін мотивация не болды? Жеңіске жетем деген, е? Бірінші кезекте. Не мотивация беріп тұрды сізге? Әрине, үлкен додаларда ел намысын қорғағаннан кейін бүкіл қазақ халқы сіз үшін дұғада болады. Сіз үшін жұдырығын жұмып енді былайша айтқан кезде жанкүйер болады, е? Енді кішкене кезде хобби сияқты не алдық. Бір кішкене чемпион болсақ, бір басы спортта деген жаңа спорт шеберінің нәрсе елдің өмірде керек болады. Бала шағамызға бір үлгесі премьер сияқты болды. Кейін келе профессионалына қатысқаннан кейін уже жұмысымыз бөкетті кәдімгі. Кәдімгі каосымен ақша тауып бара. Тұрғанда сол, жатқанда сол, бокс дейсіз ғой. Жұмысымыз бөкетті. Қалғанын бәрін қойдық та тек қана осымен қарыстық қой. Құрама кіргеннен кейін ол уақыт жоқ. Тек қана мемлекеттің военнолар сияқтымыз ғой, ана жаққа барса сияқты. Жалпы спортшының бір күні, сіздердің ішетін тамақтарыңыз, таңертең тұратындарыңыз, жаттығуларыңыз қысқаша бір күнді сипаттап бере аласыз ба? Егер де біздің жастарымыз кәсіби тұрғыда бокспен бәлкім өзге спортпен оқу жаттығу жұмыстары болады. Ол жерде көбінесе сол жақта боламыз ғой біз демалу. Бір апта 10 күн үйде боламыз, қалған уақытын бәрі оқу жаттығу жұмыстарында боламыз. Ол жерде не? Үш ақ нәрсе. Тұрасың, ұйқы, тамақ, тренировка. Тамақ, диета болады ма? Сіздер салмақ сақтау керек боласыздар ма? Иә, әрине, бұл жерде бокс, салмақ қуатын спорт түрі. Ол жерде көбісі салмақ қуат. Тамақ жағынан сәті шектеу қояды. Жарыс жақындағанда деген сияқты. Яғни диета міндетті түрде? Біреу диетамен қуады, біреу, енді әрине диета болады. Ауызын жамау күн жабас, тамақ тазайтас. Кейде салмақ қосу керек болады, кейде керісінше азайту керек болады. Көбісі азайтады, ондай көбейту деген редке болады. Ол жерде тамақ тазайтасың, құнарлы, қазғарта сияқты күші көп тамақтарды шешін. Барын ауызын сала бермейсің енді, көрінгенін бәрін сала бермейсің. Аз болса да күш беретін тағамдарды қолданамыз. Жалпы бүгінгі таңда шәкірттеріңіздің арасында жеңіс тұғырынан көрінген спортшылар бар ма?
Әрине, мәқті енді, пока дайындап жатқан боларымыз, енді шығып жатыр, оның спорт жалғасқанымызға мен 2 жыл әлі болған жоқ, таяп қалды. Соның өзінде біраз жетістікке жетіп жатыр, қала біріншілігін ұтып жатыр. Әлем Қазақстан чемпионатына қарай жолдама алып қатысып жатыр. Бар біраз балалар, талант балалар көп қой, арасынан шығады, суырылып. Сондай жігіттер бар. Бізде айтады ғой, өзі осы Шымкент қаласы болсын, жалпы Қазақстан болсын, бокс десе бүкіл әлем бізді таниды. Бокстан, әсіресе спорттың түрінің ішіндегі. Енді қысқы спорт түрлерінен емес, осы спорт бокс деген кезде шынында да, я, бізде үлкен жетістіктеріміз бар, шүкіршілік ету керек, әрине тарихы бар. Сонау Бекзат Саттархановтың кезінен тіпті оған арнап фильмде шығарылған болатын. Жалпы алдағы уақытта жоспарда сізде де өзіңіздің өміріңізге, я, спортқа келген уақыттан бастап бүгінгі күнге дейінгі аралық бойынша бір фильм түсіруге, деректі фильм, бағдарлама жасау деген сияқты, немесе кітап шығару, иә? Сонда естелік ретінде бар ма жоспарыңызда? Ол жағын енді өзім мұндай планда жоқ, оны ойымда да жоқ, бірақ сонда да түсіріп жатады. Каспорт сияқты, басқа да бір кішігірім нелер болады жаңа кішкентайдай. Бағдарламалар болды, сол жақта түсіріп жатады келіп. Соның барлығы естелік болып қалады ғой өзіме дейсіз ғой? Иә, ол осы уақытқа шейін түсірікте үлгердік, ютубта бар. Ал болашақта өзіңіздің жеке спорт үйірмені ашу қалай қарайсыз? Қазіргі таңда айтып отырмын ғой, жаңағы Шымкент қаласындағы жеке спорт үйірме, өзім ашқан спорт үйірме мемлекет тарапынан жаңағы қаржыландырады, көмектеседі. Біз өткен дайындап жатқан тренерлердің майлығын төлеп береді, комсомолкасын төлеп беретін сияқты. Яғни мемлекет тарапынан қолдау бар. Иә, қолдау бар. Қазір сол жерде қазір бұл жерде дайындап жатырмыз балаларды. Енді бір жанаға өзіңіз айтып отырсыз ғой, қаншама сайысқа барардың алдында міндетті түрде біздің басым бөлігі жаттығуға, дайындыққа кететін еді деп. Біздің мемлекет тарапынан осы спортшыларға жасалған жағдай тиісті деңгейде ме? Дайындық үшін болсын, жалпы жаңағы сайыстарға баратын кезде толық жағдай жасалған ба? Спортшыға кейде айтып жатады ғой, бізде жетістік жетпесе мемлекетті кінәлайтындар көп. Ешбір азамат бірінші өзінен көрмейді кінәні. Я, жеңіліп қалса, жеңілгеннің сөзі құрсын дегендей, осындай бір алып қашпа әңгімелер болып жатады? Енді білмеймін, ондай болып жатады, бірақ негізінде бала шығам дейтін адам ештеңе қарамай шыға керек негіз. Любой бір жеңіске жету үшін сынақтар болады. Спортта солда шығар, сынақтар арасында қаржыландыру деген сияқты. Жетімдеген адам ештеңе қарамай жетеді негізі. Бірақ әрине қазіргі таңда өмір сүру, егер ересектер сапында болып, ештеңе төлемей, тек қана дайындалу керек болмайды, және қолдау керек, жүріп тұруына, үйленген болса бала шағасына деген сияқты. Қолдау керек, бәрі мемлекет тарапынан. Өйткені спортшының өмірі қысқа, сол уақытта ол қиналмай, дайындалып, жарысына барып, жарысына ұтып. Отбасын ойлап жүрмеу керек дейсіз ғой? Иә, жарысын ұтып, сияқысын алып, ертең сияқысы болып, бала шағасын несібесі болып келу керек деп ойлаймын. Жақсы. Енді мынау қаншама қарсыластарыңыз болды. Қол түйістірген деп айтамыз, жаңа бокстасқан деп айтып жатамыз, қолға түйістіріп. Ең есте қалған мықты қарсылас деп кімді айтар едіңіз? Көп болды қарсыластар. Бір турнирларда өзінің қателігімен ұтылып қалған нелер болды. Енді шынымен менен мықтырақ болып ұтқан қарсыластар да болды олар. Көп қой енді. Оның ішінде Қытай боксшысы болды, мен олимпиадада болған, өзбек боксшысы болды, одан да біршама боксшылар болды. Мені ұтамын, олар ұтады деген сияқты. Куба боксшылары болды, Россия боксшылары болды, бокс дамыған державалар. Сол сайыстың барысында, мысалы, сіз тек тренеріңізді тыңдайсыз ба? Енді ар жақта жанкүйерлер болады, мысалы, екі жақтың жанкүйері жарып тұрады ғой енді. Мен енді көбінесе бапкерімізді тыңдаймыз. Бапкерге мән бересіз? Иә, бапкері мән береміз. Өйткені ол сенің тактиканың барлығын біліп отырады. Спорт маманы. Ар жақтан может біреу қате айтуы мүмкін, әшін жанкүйер. Бір сенен қарсылас келісінше айтып жүр, айқайлап жүр, сен көрмейсің, ол жерде уақыт тауып алмайсың жан жағын қарауға, тек қана қарсылас.
Басқа жаққа барсаң, удар аласың. Сол себепті бапкер тыңдаймыз көбінесе. Құлағымыз бапкерде, көзіміз қарсыласта дейсіз. Өте жақсы. Енді бізде өкінішке орай уақытта таяп қалды. Осы тұста мерекемен құттықтап, болашақ жас спортшыларымызға, болашақ біздің чемпиондарымызға айтар тілегіңіз, кеңесіңіз болса, мархабат. Әрине шын жүректен қазақ елін осы керемет мерекемізбен құттықтаймын. Елімізде мықты деген спортшылар, намысты, жігерлі спортшылар көбейе берсін. Патриоттар көбейе берсін, ел намысын қорғайтын. Жеңістер көп болсын деген келеді. Жаңағы жастарымыз спортқа көп келсін, жаман жолға түспесін. Өйткені спорттың өте жақсы нәрсе екенін білеміз. Еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын, қазақ елі өркендеп дами берсін. Әумин, айтқаныңыз келсін. Қазақстанның нау көк туы әрдайым желбіреп, жеңіс тұғырынан көрінсін. Көп рахмет. Сізге тек қана сәттілік, табыс тілейміз. Алдағы уақытта жеңістің тұғырынан көрінетін шәкірттеріңіз көбейе берсін. Құрметті телекөрермендер, ал сіздер арнадан ауыспаңыздар. Алда өзгеде маңызды ақпараттармен, пайдалы кеңестермен бөлісетін боламыз. Арна қосулы болсын.